Қазір солардың орындарына біз сұрыптау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Оның үстіне 550 жылдығы хандығымыздың және мемлекетімізге бұл бір хан болған үшін ғана емес, мемлекетімізге ерекше еңбек сіңген үлкен хандарымыз бар. Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Әз Тәукенің жеті жарғысы деп біздің конституциямызға негізгі бағыттарда айқындаған. Сол сияқты батырларымыз, осылардың барлығына бізге қоғамдық ұйымдардан, белгілі тарихшылардан ұсыныстар келіп түсіп жатыр. Шын мәнінде қазақтың елдігіне, қазақтың мемлекеттігіне осында еңбек сіңірген азаматтар бар. Солардың аттарын біз болашақта қазір ұсыныстар түсіп жатыр. Осыларды іріктеу үстіндеміз. Олардың барлығын Алматы қаласында 20-дан аса мүшесі бар аномастикалық комиссия жұмыс жасайды. Комиссияның төрайымы Алматы қаласы әкімінің орынбасары Аманжолова Зәуреш Жұманәліқызы. Осы комиссия жан-жақты қарап, солардың ішіндегі лайықтысын лайықты деп, лайықсызын бізге көз біреулер қазір батырларды көбейтіп жібердіңдер шектен тыс деп. Олардың барлығын біз Алматы қаласында тарих және этнология деген институт бар. Осыларға ұсыныс ретінде береміз. Міне мынадай не бар екен, батыр бар дейді, соған қаншалықты осы деп. Олар өздерінің ғылыми анықтамаларын береді. Дұрыс, мына кісіге беруге лайықты. Мына кісі мұндай біздің тарихи деректерімізде жоқ деген секілді. Жоқ деген секілді өздерінің пікірлерін білдіреді. Пікірлерін айтып отырады. Жалпы хабарымыз сонымен қатар мына басқарма құзырына кіретін мұрағат және құжаттама бөліміне келсек, бұл жерде жұмыстар қалай жүріп жатыр? Мұрағатымыз қаншалықты жаңарып отыр? Архив, мұрағат деген мәселе, Бауыржан Момышұлы айтыпты дейтін бір сөз бар. Көкте Құдай, жерде архив бар деп. Шын мәнінде бұрынғы өтіп кеткен мәселелерге куәлік бере алатын тек қана осы мұрағат архив. Алматы қаласында жаңадан үлкен 22 мың шаршы метрден асатын жаңа мұрағат салынды. Бұл енді осы күнгі мынау дамыған елдердің ең үлкен көрсететіні өзгеге де ол осы мұрағат екен. Сол секілді бізде де Алматы қаласы өзіне лайықты мұрағатты қазір салып, осында қазір 200-ге жуық адам жұмыс істейді. Мұрағаттың жұмысы бұл күнделікті жұмыс. Жылына 20 мыңға аса біз мұрағаттық анықтамалар береміз. Ол не деген сөз? Кез келген адамның өмірі осы да құжатпен байланысты. Сіз зейнетке шығатын болсаңыз да, басқа елге қоныс аударсаңыз да, тағысын тағы осылардың барлығына осы мұрағаттық анықтамалар сұрайды. Бізге алыс жақын шетелдерден жылына мыңдаған бізге сұраныстар келіп түсіп жатады. Ал осы еліміздің өзінен бұл күнделікті бізге бірнеше сала бойынша келеді, сондар арқылы келеді бір сала, екіншісі тікелей мұрағаттың өзіне келіп сұраныстар жасайды. Және біздің сайттарымыз арқылы бізге сұраныстар жасайды. Осындай осында біз анықтап берулеріңізді сұраймыз деген секілді. Және сырттан хатпен келіп жетеді әрине. Біз соларға сәйкес күнделікті олардың сұраған анықтамаларын бар болатын болса, 90-шы жылдары жасыратын жоқ көптеген мекемелер жабылған кездерінде олардың көпшілігінің құжаттары жоғалып кетті. Бұл бір өте соғыс кезінде де бұндай өзі жоғалған кездер болмаған екен. 90-шы жылдары білесіздер, осы ғимараттар қалған күйінде ішіндегі құжаттары сол күйінде жабылып, сол құжаттардың қазір орындарын біз толтырумен айналысып жүрміз. Біздің сараптау тексеру комиссиясы дегеніміз бар Алматы қаласы бойынша. Бұл барлық мекемелер, ол жеке болсын, мемлекеттік болсын, солардың істерін номенклатурасын бекітіп береміз. Оның құрамында білікті мамандарымыз, мен соның төрағасымын. Сол жерде құжаттардың барлықтарын қандай құжаттар болу керек? Мынау тұрақты сақталатын құжаттар бар. 75-ші жылдан сақталатын құжаттар бар. Және 5 жылдан кейін жойылуға тиісті құжаттар бар. В нашем архиве в городе, это архив более 20 тысяч квадратных метров, новое здание, как вы знаете, это на пересечении улиц Рыскулова и Момышула. Работает более 200 сотрудников наших архивистов, это, можем так сказать, фанатики своего дела. Ежегодно мы более 20 тысяч осуществляем архивные справки, выдаем архивные справки. И среди них очень много за рубежа обращаются к нам, кто раньше жил у нас в городе и переехали, чтобы подтвердить их стаж работы и так далее. И в связи с этим мы через ЦОНы оформляем архивные справки. Более единиц хранения, более миллиона сейчас у нас единиц хранения в нашем архиве.
И фонды, мы ежегодно пополняем фонды выдающиеся личности, которые жили в городе нашем, они сдают свои вещи, свои документы на хранение государства. Среди них вот недавно скончался первый казахский аниматор Амен Хайдаров, например, и артисты Асанали Ашимов, политические деятели, они все свои документы свои сдают нам на хранение. Будущие поколения по ним будут исследования проводить, изучать, и так далее, да, изучать. Мамай Канеевич, а какая работа ведется по переводу в цифровой формат архивных документов? Это большая работа, тоже ведется по всей республике, еще конкретно не определены, какой формат должен быть, какие параметры. И в связи с этим сейчас работают центральные, вот мы свое видение, свои предложения тоже дали. У нас есть комитет по архиву тоже. Эта оцифровка у нас медленно идет, но сейчас идет будущее, связано, конечно, с компьютером, так как многие обращаются в СОНы за архивным справком. И оцифровка у нас идет, сейчас у нас в городе более 300 тысяч документов, мы уже провели оцифровку. Это медленно идет, но по республике уже у нас работает такая комиссия авторитетная. Я думаю, в скором будущем мы завершим эту работу. А эти переведенные уже в цифровой формат документы, они есть в какой-то общей доступной базе? Да, у нас это у нас в архиве. Мы пока не подключены к интернету, или это у нас имеется в архиве. В своей базе, да, в базе архива. База архива. А ведется ли поиск документов, имеющих какую-то историческую? Давайте я прокомментирую на казахском. Да, да, пожалуйста. Мынадай мәселе бар. Мынау электрондық нұсқаларын жасау дегенде, бұның қиындығы қайда деген сен. Жарайды, бұның барлығын сканерге өткізіп құжатта, бір жерге жинап қойып, оның сақталатындығына кім кепілдік беріледі біріншіден. Оны қандай үлгіде сақтау керек, оның маманы қандай маман болу керек, ол қай форматта сақталу керек. Үшіншіден, оның ішіне вирус кіріп, қаншама құжат, қаншама еңбекпен жасалған, оған кім кепілдік бере алады, оның неше данасы сақталу керек. Міне, осылардың барлығы бұл мамандармен байланысты дүние. Біз қазір мамандармен осыны әртүрлі келіссөздерімізді жүргізіп жатырмыз, және ұсыныстарымызды беріп жатырмыз. Бұл бүкіл Қазақстан бойынша қазір ортақ база жасалып, жасалу үстінде де бізге қазір осындай түсініктемелер берді. Бір орталықтандырылған барлық өңірлерге. Бұны әр өңір өздерінше жасау келді бұған дейін. Айталық әртүрлі облыс орталықтарындағы мұрағаттар, мысалы біз өз кезегінде, ал қазір осының бәрін бір жүйеге келтіретін ортақ жүйе қазір жасалу үстінде. Бірақ біз өз кезегінде түптің-түбінде бәрібір мынау сканерден өткізіліп, әзір электронды нұсқасы жасалу керек қой деп, осы бағытта жұмысымызды дайындап жатырмыз. Рахмет, хабарласқан көрермен бар екен. Кеш жарық. Саламатсыз ба? Алло. Иә, тыңдап тұрмыз. Саламатсыздар. Мен бір мазала жүрген бір екі сұрақты қойғым келіп тұр. Мына. Алло. Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Эфирде сіз айта беріңіз. Атауларды жаңа айтып отырсыз. Кеңес кезіндегі атауларды өзгерту, ол дұрыс түсінікті, үлкен шаруа екені. Ол мынау адамның тағдыры, адамның аты деп айтып отырсыз, өте дұрыс. Ал бірақ тағы мен сізге қазір айтсам, мен алға баста тұрамын. Мен ақбұлақта тұрамын. Сіз білесіз бе менің қайда тұратынымды? Білмейсіз. Өйткені бізде екі алға бас бар, екі ақбұлақ бар. Сонда мен оның қайсында тұратынымды айту үшін маған жарты сағат скорыйға болсын, таксиге болсын түсіндіруге тура келеді. Содан кейін мынау Алғабас деген микрорайонды беріп жатсыздар. Бәрі Алғабас. Бұл Алғабастан басқа біздің қазақ тілінде атау жоқ па? Бір современный өмірге лайықты жаңа әдемі атауларды қойғанның орнына бір баяғы совет кеңес кезіндегі Алғабас пен Ақбұлақты неге айырмайсыздар? Конкретно нақты атау қандай тамаша? Мен мысалы үшін Ақбұлақ емес, Азытайымда тұрамын. Ал Азытайымда тұрамын деп таксиге айтыңызшы, сіздің қайда тұратыныңыз белгісіз. Алғабаста тұрамын деңізші, сіздің қайда тұратыныңыз белгісіз. Осы мәселе өте қиындыққа келтіреді. Жаңа сіз айтып, ол енді кеше кеңес емес, осы бүгінгі сіздердің осы замандағы өздеріңіз сияқты азаматтардың істеп отырғаны менің соған жүрегім ауырады. Түсініктен сұраңыз, иә.
Жалпы енді мына аудандарға қатысты атаулар. Мен түсініп отырмын, бұл кісінің айтқан, бұл мына АЗТМ дегенге байланысты бізде үлкен бір мәселе бар. Бұл АЗТМ деген Алматы ақшамы газетіне де шықты, бізде бірнеше АЗТМ деген көше бар екен. Біздің деректеріміз бойынша бұл кезіндегі алғашқыны жоспарлаған кезіндегі атауымен сол күйі қалып қойған алғашқы кезінде сол өңірде кезінде Алматинский завод тяжелого машиностроения деген сол жерде болған екен. Соның атымен шарт атау. Ал бірақ кейінгі деректердің ешқайсысында ол атау берілмеген. Енді бір мәселе. Көшелердің атауларын жаңа сіз айтып отырған мәселелердің барлығы біздің назарымызда. Өйткені 2010 жылдан бастап осы мораторий жарияланды, тоқтатылды. 2013 жылы біз соңғы Алатау ауданындағы 93 көшеге атау беріп үлгердік. Алатау ауданындағы. Ал содан кейін мораторий жарияланды. Ол мораторий жарияланған себебі осы аномастика туралы заң шығу керек болды. Осы заңды жетілдіріп, кімдерге қай уақытта қалай қып береміз. Оған дейінгі біздің жұмыс істеп келген арнайы аномастика туралы заңымыз болмаған. Бұл өзі тәуелсіздік алғалы бері бұрын соңды біздің өзіміз жасамаған кеңестер кезіндегі жасалған заңдардың негізінде неше түрлі құрақ көп мәселені шешпейтін сондай заңдар болды оған дейін. Ал осы заңды біз осы 2000 өткен жылдың басында ғана қабылданды осы заңымыз. Сол екі ортада ұзақ уақытқа осы тоқтау мораторий жарияланды. Екінші бір себебі жерлерде өздерінің жақындарына тағысын тағы лайықты емес адамдарға көше атауларын беру, елді мекен атауларын беру деген мәселе жоқ, сондайлар орын алған. Сондықтан осылардың бәрін тоқтату мақсатында осы мораторий жарияланып, ал жаңа сіз айтқан Алғабас деген атау ол бұрынғы мынау Ақсай 1, Ақсай 2, Жетісу, Жетісу 1, Жетісу 2 деген секілді атаулармен алдында бұрынғы Алғабас елді мекенінің орнындағы поселоктер атау сақталып қалған. Біз бірақ олардың барлығын сіздің айтуыңыз бойынша біздің қазір назарымызда жаңа Ақбұлақтың да жаңа да мына Каменка деген елді мекен бар мына жерде. Yeah, yeah. Соның атауы да одан кейінгі мына Райымбек көшесінің бойы белгілі бір деңгейге шейін Райымбек көшесі де ары қарай әлі де Ташкентский құжаттар бойынша. Yeah, yeah. Міне осындай өзгертетін мәселелердің барлығын біз қазір жинақтап отырмыз. Мынау мораторий аяқталып болып 2016 жылы біз осыған кірісуге үлкен осы жаңағы айтып отқан сіздердің ақпараттар газеттердің барлығы жазып отырған ақпараттар осы дайындықтың мәселелері. Хандардың атауын берейік және тағысын тағы айналып келгенде бұл лайықты адамдарды берейік біріншіден. Кім көрінгеннің аты кетіп қалмасын. Алматы деген бұл біздің бетбейнеміз. Yeah. Әлі ертең үлкен универсиада болайын деп жатқан, олимпиадаға өткіземіз ба деп жатқан. Сондықтан бұл жерде кездейсоқтыққа жол беруге болмайды деген үлкен жауапкершілікпен 100 рет ойланып, 1000 рет толғанып барып қана шешім қабылдайық деген мәселе. Рахмет, хабарымыз тамамдалып қалды. Соңғы қоңырауды қабылдау үлгерсек, кеш жарық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіз байланыстасыз, тыңдап тұрмыз. Құрметті Мамай Қаниұлы, студиямызға келгеніңізге алғыс білдіреміз. Енді көрермендер біразы толқан сауалдарын қойып үлгермеген шығар, өткен кейінде осылып жатыр. Ал біз өз тарапымыздан сізге еңбегіңізде табыс тілейміз. Спасибо, рахмет. Смотрите нас в следующий понедельник, а на сегодня наш эфир закончен. Следующий понедельник в это же время программа напрямую. Сегодня с нами был Мамай Ахетов, руководитель управления по развитию языков, архивов и документации города Алматы. До встречи. Қайта жүздескенше.